Ассаламу алейкум, сілер білен Шодзьохан Амбасханова, старший директор компании Faberlic. Сілер білен бұл көп, әпші Faberlic компаниясы хақыда гепләшеміз. Faberlic компаниясы ассоциалынгенінге уже бүйел 24 ел болды. Өзбекистанда бүгінге 13 ел болды. Faberlic компаниясы Өзбекистанге қонуни кіріп кеген бірінші компания. 13 ел олдың қонуни кіріп кеген Арифлейм, Эйвен, бөші компаниялар емес, космический Faberlic кіріп кеген. 13 елден бері бұл компания Өзбекистан біле ішілепті. Өзбекистан ғазнасыге налог төлепті. Біз төлеткен налоглар қамасы. Оқтушыларге апыл төледі, бюджетке төлінеген пүлерге кетады. Faberlic компаниясы қатта налог төледен компаниялардан бірі қысобленеді Өзбекистанда. Яна бұл компанияге Алексей Нечаев асосуген бұл көп біламыз, фақат атыр косметика сотадыген компания дейміз, юқ. Компанияда 10 мінден артық мақсулат бар. Өткен еліні өзі да Faberlic компаниясы мінден артық яңге мақсулат ішіліп чықарды. Faberlic топ 100 талік, ең күшілі косметик компанияларге кірады. Faberlic да қозыргі күнді кейім. Полностью айол, еркек, ёш болар киімлары, ойоқ бұйым, идиш, продукты, суплар, шоколад, озуш үчін мақсулатлар, мияны фауллаштыручы, стрессны ечучы, там, бадлар бор, специально витаминлар бор, витаминлар ішіліп шықарады, вылны соқасыда. Компания МГУ, білесілер, МГУ-ны мәлген, Москвада, ең крутой университетлерден бірі, МГУ білен бірге, мода мактабы, түзген, ұшы мода мақтабыда яңге стилист имиджмейкерлерін оқытады. Faberlic компаниясы да экологияның мұхафаза қылыш бойынша қаттагіне программасы бар. Яңге тәдбіркорларын өстіріш бойынша ем, өзіні программалары бар. Қозіргі күнда Faberlic 52 та давлет білен қамқорлик қылады. Бұ деген қонуни ішіліп келеді өші давлетлер білен. И сіз өші 52-ті давлетмен бітті жөйді болып тұр, өші 52-ті давлеттегі одамлар білен беймалық қамқорлик қылшын күн. 52-ті давлет білен, 52-ті давлеттен сіз одам топып тұр, өз бизнесізі юрғызы шиз мүмкін. Faberlic бұ оды ішіліп чықарыш емаз. Бұ ілмей ішіліп чықарыш. Faberlic өзі 4-ті ілмей ішіліп чықарыш лабораториясы білен ішіліпді. Франция, Япония, Германия, Гренландия. Өші давлетлер біләнім қатты өті чүкір алаққа қыбырады. Бұл ілмей лабораториялар білән бірге ішілейді. Faberlic қозыры түйкінді бұл сетевой маркетинг тұры білән ішілейді. Өзі бұлшын сетевой маркетинг білән ішілейшін бұлшылеген көбілер іш тұрды. Нама екен де бұл есілерді. Сетевой маркетинг бұл мақсулатыны сотыш тұры. Мақсулатыны сотыш, бизнес тұрыны өз кечесі. Көбінші біз нақа бизнесіні біләміз. Ишлап чықаручы, дейлік, Францияда босында, ишлап чықаручы, мақсулатыны ишлап чықарды. Ишлап чықарген екен, мақсулатыны қанайдыр сотыш керек. Реклама қылады. Реклама гел, өзіз біләсімі, йоқмы, мақсулатыны 40%-на 60%-ді кетші өшінақа фойыз түлейсіз. Дейлік, мақсулаты 100 мили боса, сіз екі 40 мин, 60 мин, өшінге рекламасы үшін пүл түлейсіз. 100 мили мақсулатызге, чықар еткен 100 мили мақсулатызге. Тасыр қылапсымын арқаны. Рекламаға чықарады, кейін харидор топады. Қана қадыр қатта оптым сот ола дегенлеріні. Оптым ола дегенлер, бі де қатта оптым болады. Оша оптым сот олады да бір неште қатта-қатта оптымлар. Мақсулатыны кейін кішік рухларге сотады. Мәселен, Францияда болса, Францияда қатта оптым мұнын сот олады. Оша әттен, ұжым дейлік, Россияныке, бошқа жөніклер кеп тұрып, оша ерден сот олады. Оша оптым омбар қонасыға обар бөгеннеке товар сот олды. Өзіге қолыш керек, ішчісіге төләш керек, склад жойге төләш керек, яна өзіге фойдасы қолыш керек, шүнчін нарғы көпайып кетереді. Машынақы бір неште аптавиклардан табар отады. Францияда, Россияда, Өзбекистан кетіп деген чек қамында, олтыда етті аптавик, өз қамында айтеп мән, чүнке магазин кетіп деген чек ол қанча қолды ұтады. Аптавик олтыда етті қамыда алып келеді Өзбекистанге, кейін Өзбекистанны базарыға барады, біз магазинчілер барады, олады, олар білмейді қолеге анық өші тоза мақсулат келді мүй, йоқ мүй, и компания өші гарантия бермайды, чүнкі компания білмейді көші оның мақсулаты мүй, йоқ мүй, қайрыс таманнан кем қолден кеткенін білмейді. И мақсулатының нарқы
masalan 10 so'm bo'lgan bo'lsa, uning uji 100 so'm bo'lib ketadi, 150 so'm bo'lib ketadi, chunki har bittasi o'ziga ishchisiga pul to'lash kerak, hali foydasiga pul qolish kerak, hali arendasini to'lash kerak, hali nalogini to'lash kerak-da, narxi ko'payib-ko'payib ketadi. A sete va marketing turida ishlagan kompaniyalar qanday qiladi? Mahsulotni ishlab chiqaradi, o'zini skladiga qo'yadi-da, prem o'sha xaridoriga yetkazib beradi. O'sha odamga, masalan, siz xaridorsiz, siz magazindan emas, kompaniyadan sotib olasiz, kompaniyaning o'zini sayti bor. Сайты яратылген, сіз осы сайтыдан рухатын отасыз, сіздің фамилия, отчество, адресларыңызды кіргізесіз де, прям компанияның өзіне складыдан мақсулат аласыз. Сіз орайызды мынаққа оптым, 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 юрадың көп қол емесе, сіз бірінші қолда аласыз, шында сіз сыфатлы мақсулатны, айнан сетевой маркетинг турыда фақат сыфатты күшілі компаниялар ішлейді, чүнкі сыфатты күшсіз компаниялар ұйырды ішлолмейді, чүнкі мақсулатын еш кем олмайды. Мынаға сұфаты пас мақсулатыны бозырге шығарып көрсе болады, дейді, о, ұрзың, өте ерәді, өте ерәді, өте ерәді, кемпетті одам топылады, өзі көп қойады деген. А так, сіз тозда мақсулатыны сұрокы яқшы, сізге компания мақсулатыны гарантия беріп береді, оша сіз прям мақсулатыны складына сізі қолызге етіп келады. Хар бетті шахарда компанияның өзіні еткізі 5 пунктлары бар, оша пунктлардан товарын алып кетесіз. Прям компания складыдан еткізі 5 пунктіге, компанияның өзінің пунктіге келеді, и сіз қолызге түшеді товар. Сіз бірінші қолсыз, и компания өзі мақсатыға гарантия береді, чүнкі сіз компанияны чекі білен қалайапсыз. Дальше, мана қарин, сіз анық олайапсыз, и компания өзі мақсатын башқаларға білдіріш үшін рекламаға төлемепті көм. Ойтады, майлы, вот сен харидорымсан, сен мен каталог нарқы деймаз, башқаларға өші, мен сенге ішкі нарқыда берамын, өзіні склад нарқыда, да, вот ішлеп чықарыш нарқыда. Берама шу мақсулатына, агер сен башқа яна менге харидор топ кесек, мен сенге пүл бераман дейді. Оша рекламаға кеткізетінген башқа жүй кеткізетінген пүл, мен сенге тула бераман дейді. Ишуна қып, оша харидорге, өзге мақсулат сотволетінген одамге башқасын харидорларыны топы берсе компанияге, компания үнге қанчады қысынге авал бонус берады, кейін пүл берады. Яна біптен арса, давайте біз түшін арса өскөбін чайтамыз. Фаберлікта машынға сетевой маркетинг тұрда ішілейдіген компанияларға түшін арса қана қадыр бал еғіш керек, қана қадыр ачқу еғіш керек мейі деп түшінамыз. Асылда бұл үш қанаға бал, үш қанаға балар бұл үш қанаға ачқу емес. Бұлар оды сүмге тен нәрса. Қарен, харқыл давлетті, харқыл бал, қанча сүм бұл бір рубль харқыл эквивалент кейге, доғыры ма? Сіз бір сом көген нәрсейсі, бір рубльге, масын, ол олмейсіз, да? Бір сом, өзбек сомы, бір долларге тоғыры кемейді, да? Орасы да разница бұр. Чүнке бізді қанча болепті? 10 мин, 1 доллар болепті, доғыры ма? Машынақы харқыл давлатта валютасы харқыл бөген үчін компания өзі кебітті система көйген. Кімгедір көбірақ, кімгедір камрақ компания төлемаслығы үчін хар бітті мақсулатке бал көйген. Ке оша балыны компания сізге пүлге айлантырады. Масылан, Өзбекистонда 1 бал мақсулат өгенізді 10 мин сомге тең. Ойлы көгенді бізді 1 бал 8 мин сомге тен Россияда, тоже 1 балы қанчадыр рубльге темен, бұны анық білмеймі. И ошанна қаман бізді қақ қуаней, қаман нәрсі бір қыл бөліш үшін, қар қыл давлетті бөгеніміз бі, компания оша бал системасыны, өзіні формуласы бар, оша формула бойынша компания сізге ойлы қыберады. Чүнке біләскі қар бітті бухгалтер, ойлык язып еткенде, тартыпта оны ішлесізге язып берады. Бұйым құды үшіндей тартыпта чықарыладыген. Оша балылар сумге айландыралады. О, қанағадыр әчкөй еместі, о, сізі пулис. Просто компания формулаған хаммаге хаққаны бір қыл бөліші үчін. Масалан, Америкада көбірақ алып тұрып, Өзбекистонда камрақ алып қомаслығы үчін хаммаге бір қыл қыген. Масалан, машынақа 3000 әбейін қысам, шүнча пұл олама. Масалан, үйеттем, құды шүнча пұл олады да, бізі пұлымыз бір қыл келіші үчін. Масалан, директорская премияда, масалан, бізді 10 миллион болса, Россияда құды бізді 10 миллионымызге, директорға берләдіген премия, оларыны сумазге тоғыр келеден құды шүнча пұл да, қамамыз бір қыл пұл оламыз. Шын үчін, бұл бал системасына бұрт ішіміз осын, вақаққаны болуштың қылынген нарса. Бал системасын обязательно органиш керек болады, ішіні түшініш үчін, как любой бизнесінің бошлегенізді, сіз оны органиш керек, бұйырдайым, сіз обязательно органасыз. Агер сіз сетевой маркетингі түшінмасайыз, обязательно бұл қанақа бизнеслігіні органин. Қачондыр, агер сіз өзіз ішлеп чықарыш,
tuzmoqchi bo'lsangiz, kompaniya tuzmoqchi bo'lsangiz, sizga bu juda kerak bo'ladi. Balkim siz ham o'zingizga mahsulotingizni sotishda mana shu usulni qo'llarsiz. Keyin yana bizga aynan shu biznesda ishlayotganlarga nimasi qulay? Masalan, men rostini aytaman, oldin kiyim ishlab chiqarish fabrikasi qilmoqchi edim. Lekin bunga bilasizlar, juda katta mablag' kerak, bunga vaqt juda ko'p ajratish kerak. Tunni bilan bir necha yil uxlamayman, oylik olmayman, потому что ishlarimga to'lashim kerak, odamlarga sotishga qayerga sotishimni o'ylashim kerak, qaysi optovikka sotishim, hammasi bilan kelishim kerak. Bu dahshat narsada qancha texnika, qancha kredit, qancha mablag' kirgizish kerak. A bu biznesda esa men mablag' kirgizmayman. Вот именно o'zimga tovar olaman и boshqa odamlarni men aynan o'sha sotishni kompaniyaga uyushtirib beraman. То есть xaridor topib beraman kompaniyaga. Ular xarid qilgani uchun kompaniya menga pul to'laydi. Chunki men o'sha odamlarga yetkazib bera oldim, что bu tovarni-da. Men o'zim qiladigan, agar o'zim biznesimni ochganimda qiladigan ishni men bu kompaniyada qilyapman. И shuning uchun kompaniya menga pul to'layapti. Men mahsulot ishlab chiqarishim kerak emas biznesmen bo'lishim uchun. Men qayerga sotishni o'ylashim kerak emas. Nima qilishimni tunlari bedor o'tkazishim kerak emas. Agar kassamda pul qolmadi, nima qilaman? Nalog to'lashim kerak, o'qilishim kerak. Bu hammasini organizatsionniy momentlarni uyushtirish vaqtlarini hammasini уже kompaniya qilib qo'ygan. Men esa kompaniyaga tovarini sotishga, kompaniyaning mahsulotini odamlarga yetkazishga yordam berganim uchun уже menga kompaniya pul beryapti. Qanchalik ko'p shuni uyushtirsa, men shuncha ko'p pul olaman. Sizda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Siz o'ylamaysiz, haqiqatda magazin ochsam ekan, nima qilsam ekan, tayyor biznes plan bo'yicha ishlaysiz. Bu kimga oson? Bu bo'sh vaqti ko'p bo'lishini xohlaydigan odamlar uchun yaxshi. Bu yangi mahsulot ishlab chiqarish emas, uni sotishga yordam berib turib, yaxshi pul ishlamoqchi bo'lganlarga. Bu doim o'sishni xohlaydigan odamlar uchun ma'qulda. Chunki bu yerda haqiqatan kuchli odamlar bor. Haqiqatan bu biznesga hech narsani bilmasdan kelish mumkin-da, juda katta cho'qqilarga erishish mumkin. Men o'zim kelganimda men hech narsani bilmaganman. Meni dadam, ayajonim, qarindoshlarim hech bittasi sitevoy marketing nimaligini bilmagan. Lekin biz mana shu sekin-sekin tushunib borib turib, mohiyatiga yetib bordik. Agar siz ham shu biznesni mohiyatiga yetsangiz, ko'rasiz, что haqqoniy, qonuniy biznes. Shuning uchun siz buni avval o'rganib, ishlashni boshlaganda o'rganib keting. O'zingiz ma'lumot qidiring, nima uchun, qayerdan, qayerdan oylik chiqyapti, nega chiqyapti, qancha chiqyapti, nimaga bunaqa chiqyaptiligini bilganingizdan keyin, nima uchun kompaniya sizga pul to'layotganini bilganingizdan keyin, siz ishingiz osonlashib, boshqalarni taklif qilish ham osonlashadi. Kompaniya mahsuloti sifatliligini bilganingizdan keyin, siz bemalol yaqinlaringizga taklif qila olasiz, chunki siz yaqinlaringizga faqat yaxshilik tilaysiz. Oilangizga faqat yaxshi narsa olishni xohlaysiz, oilangizga faqat yaxshi narsa olasiz. Men hozir kunda magazinga o'zimga gigiyenik narsalarim uchun, soch kraska yoki boshqa narsa uchun magazinga bormayman, chunki menga kerak emas. Men yuqori sifatli mahsulotlarni magazin yoki magazindan past narxda ola olaman. И bu brand mahsulot kompaniya mahsulotiga javob beradi. И sizlarga ham maslahat beraman shu biznesni o'ylab ko'rishni и aynan biznes ichiga kirib o'rganishni, birovning gapidan emas, o'zingiz xulosa chiqarishingizni sizga maslahat beraman.